Маңғыстауда мал шаруашылығымен айналысатындарға құдықтар қазылып беріліп жатыр. Шөлейтті өңірде түрлі өсірушілер үшін бір ай ішінде 6 құдық дайын болды. Осы мақсатқа өңірге 65 миллион теңге субсидия бөлінген. Құдық қазуға кеткен шығынның 80% мемлекет, қалғанын малшылар өтейді. Бір құрылғыдан күніне 10-15 текше метр су шығады. Қазір екі бригада Жаңа өзен мен Таушықтағы шаруа қожалықтарында құдық қазып жатыр. Маңғыстауда тізімге алынған 5,500 құдық бар. Оның 70% жарамсыз. Мемлекеттік бағдарлама арқылы осы ескі шыңырауларды жаңғыртып, жаңа су көздерін табу жұмыстары қолға алынады. Шаруашылықпен айналсам деген адамдарға қазір мүмкіншілік мол. Үкімет жақсы көмек жасап жатыр. Бұл енді бұрын соңғы бұндай затты біз естімеп едік. Енді осы мемлекеттің көмегін сезініп жатырық. Суымыз мол. Енді келесі жылдары енді айтып жатыр, мына су тұтатын қондырғы қойып береміз деп жатыр. Алдағы мақсатымыз сол құдықтарды 1540 құдықтың 70%-ын қолға алып, жаңадан қазып, тазалап, жөндеп осы кәсіпкерлердің пайдалануына бермекпіз.